Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Мен бүгін сіздермен тіл туралы және халық конституциялық талаптарын орындату үшін не істеу керек жайлы өз ойымды айтқым келеді. Көп қазақ тілді азаматтарымыз айтып жатады. Анау бір бала орысша сөйлеп отыр. Мына кісі орысша сөйлеп отыр. Мұхтар Әблязов орысша сөйлейді деп. Осы жайлы өз ойымды айтқым келеді мен. Қазіргі таңда ең маңызды мәселе Нұрсұлтан Назарбаев құрған диктаторлық режимді бейбіт түрде кетіріп, елде демократия орнату, халық билігін орнатып, әділ сайлау өткізу ғой. Түпкі мақсат осындай енді. Ал бұл жерде тіл мәселесін қозғайтындар да қазақ тілді азаматтарымыз. Мен олар толық келсем және қолдайым. Тіл, қазақ тілі мәселесі өте маңызды. Қазақтың тілін, салт-дәстүрін, әнін әлемдік деңгейге көтеруіміз керек, Қазақстанда ғана емес. Ал бұл мәселелерді іс жүзінде жүзеге асыру үшін ең алдымен саяси билікті қолымызға алуымыз керек. Халық билігін. Бұл мәселе, тіл мәселесі, мынау халықтың кредит мәселелері, әлеуметтік, экономикалық мәселе, саяси дағдарыс қолдан жасалып отқан. Осының бәрін шешу түпкі тетігі билікте. Билікке біздің ықпалымыз болуымыз керек. Ол қай кезде жүзеге асады? Ол азаматтық қоғам қалыптасқан жерде, әр адамның құқығы сақталатын жерде, конституция қағаз жүзінде емес, іс жүзінде орындалатын кезде ғана жүзеге асады. Сондай-ақ орысша сөйлеген деген ол адамның қалай өз ойын қалай білдіргісі келеді, солай сөйлейді. Демократиялық қоғамда, Еуропада кез келген адам қай тілде сөйлегісі келеді, оған ерік берілген. Ал қазақ тілін дамыту, мына қазақ тіліне жанашыр адамдарға ғана байланысты болады. Мен елімізде өзгеріс болатынына сенем, сол кезде өзгеріс болғанда қазақ тілін дамытып, өзіміздің тілді әлемдік деңгейге көтеретінімізге мен толық сенімдім. Демократиялық қоғамда тіл, салт, дәстүр, қоғам үлкен дәрежеде дамитын болады. Оған қаржы бөлінеді, арнайы реформалар жасалады. Сөйтіп, біздің тіліміз жоғары дәрежеде, аздаған уақыт ішінде жоғары дәрежеге көтерілетін болады. Бұл жүйені ауыстыру үшін не істеу керек? Бейбіт түрде ауыстыру үшін халыққа бірігу керек, ояну керек, өзінің конституциялық құқықтарын жаттау керек. Бірігіп бейбіт митингке шыға білу керек. Саяси заңсыз сотталып жатқан азаматтарымыздың сотына баруымыз керек. Былайша айтқанда, азаматтық белсенді болып, өз құқықтарымызды қорғайтын саяси дәрежеге өсуіміз керек. Әрбір қазақ азаматы өзінің тіліне мысалы жан ашып отырсыздар ғой, мен қолдаймын дедім. Сол жан ашып жатқан адамдар, қазақ тіліне жан ашитын, өзінің балаларын, болашағын ойлайтын адамдар саясатпен айналысу керек. Саясатпен айналысып қана қоймай, оған ықпал ете білу керек. Қазіргі таңда бұны тез уақытта шешу үшін халық болып бірігіп талаптарымызды қоюымыз керек. Конституция бойынша бізге митингке шығуға рұқсат етілген, бейбіт шеру, бұны ағылшын тілінен аударғанда жиналыс деп аталады, собрание. Сол жиналысқа конституциялық құқығымызды пайдаланып, конституцияда бізде анық жазылған, әрбір Қазақстан Республикасының азаматы бейбіт митингке шығуға құқылы, сондай-ақ пикет шесте бәріне. Сондай-ақ Қазақстан қол қойып келіскен халықаралық заңда да бейбіт митингке шығуға рұқсатымыз бар. Ал билік жергілікті биліктен рұқсат алу деген заңды енгізу арқылы біздің конституциялық құқығымызды шектеп отыр. Осыны түсініңіздер, құрметті азаматтар. Біз егер көп болып жиналсақ, олар бұны айтуға да шамалар келмейді. Себебі біз аз шыққандықтан олар бізді басып сап отыр осы заң арқылы. Ал егер біз көп болсақ, олар бізге тіпті өйтіп айтпайды. Себебі біз ол жиналысқа келу, өз ойымызды айту, ол біздің конституциялық заңды құқығымыз. Ал бұл заң біздің конституциялық құқығымыз шектеп отыр. Жергілікті биліктен рұқсат алу керек деген заң біздің конституцияма, халықаралық заңдарға қайшы келеді. Сондықтан осы мәселелерді түсініп, саяси жетіліп,
әрбір азамат демократиялық халықтық мемлекет құру үшін атсалысу керек. Қазір Назарбаев ақша жеп отыр, халыққа берген уәделерін орындаған жоқ, халықтың құқығын шектеп отыр, азаматтарымызды заңсыз қаматып отыр деп айту аздық етеді. Қазір ашық түрде анық пікірімізді айтып әрекет ететін кез келді. Жай ғана үйде отырмай, пікірімізді айтқа отырмай, әрекет ететін кез келді. Бірігіп, бұл жүйені тезірек бейбіт түрде кетуін талап етуіміз керек. Сонда ғана бізде аз уақыттың ішінде өзгерістер болады. Қазіргі сүріп отқан елімізден біз басқаша дамыған, алдыңғы қатарлы Еуропа, ақш сияқты мемлекетте өмір сүретін боламыз. Бұл халыққа ғана байланысты. Біреу жасап бермейді бізге. Бұл біздің мемлекетіміз. Тек қана мемлекетте тұратын азаматтар бұл мемлекеттің қожайындары. Олар өз талаптарын айтып, демократиялық мемлекет құрып, тиісті заңдарды қабылдатып, сонда ғана біз мүлдем басқаша мемлекетте өмір сүретін боламыз. Осы видеоларыма келіссеңіздер, өз пікірлеріңізді айтып, комментария жазып, лайк басып, және осы видеоны қолдап, каналымды қолдап, достарыңызға таратып, қолдауларыңызды сұраймын. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.